kadar jetpeydi. Көкдомнун кети кыйылсынын светофорун кыйылсында турган. Шойбеков көкдомго карап турган. Не болуп атыр экен деп тускан ийне кепти, үйлөнүүгө кепти ана аулунан. Сүйтсе акимчилик жактан окуп дийди дейт. Кайраттын алдында бир снайперский ат. 1 метр турган Кайраттын алдында 1 метр турган Токаевдин приказы, без предупреждения атындар дегени саат 11:00 бесинчи күнү. Ана бала Шойбеков Мейрамбекти 9:53 өлтүрдү атып. Бесинчи күнү мына Токаевдин тагы 200-дөгү өтүрүшчүлүгү. Тагы өтүрүшчү Токаев. Амнистия дейди. Активисттерге эч качан амнистия бермеген. Мына тагы да өтүрүк. Жаңа Казакстан дейді, жаңа Казакстан, кән жаңа Казакстан, бұрынғы ескі Казакстан, міне тағы өтірік. Осы қудалау міне, қамау міне осы. Мысалға, не, адамдар өздерін жаңа қаңтар қырғынында өз балдарын террорист деп көмдірді. Осыған террорист деп қалай көмдірдіңіздер? О дүниеге барғанда қалай жауап бересіздер балдарыңыздың алдында? Террорист қып көмдіріп отырсыздар балдарыңызды. Неге наразылық білдірмейсіздер? Ауыздарыңызды жауып үндемей отырасыздар. Ол үшін үндемей отырмау керек. Айту керек. Кеше міне СИЗО-дан шыққан, условныймен шыққан ата-аналар отыр. Ата-аналар балдарының аяқтарына мен Facebook парақшама салдым. Неді браслет салдырған аяқтарына, сомен шомыласыңдар депті, сомен зарядкіде тұрасыңдар, сомен жұмыстарыңа барып келесіңдер, сағат 10-да үйден шықпайсыңдар, таңғы 6-да кетесіңдер. Міне сендерге условный, сендер малдан қай жерлерің кем болды? Не сендер шындықты айтқан үшін, шырылдағандарың үшін осы ма сендерге? Не үшін айтпайсыңдар? Мен балам не үшін ол браслетпен жату керек? Қаңтарда адамдар өз талаптарын қойып барды. Сол кезде Тоқаев неге өзінің сендер не үшін наразылыққа шықтыңдар деп сол условный мен шыққан адамдарды неге сұрамайды? Кәні Тоқаев, Тоқаев тағы приказ беріп отыр. Өзінің брат не үшін, не үшін, не үшін наразылыққа шықтыңдар? Ақша жетіспей ма? Жұмыс жетіспей ма? Не жетіспейді сендерге деп адамнан халықтан сұрау керек қой. Халық үндемей отырсыңдар, осындай кезде қолдау көрсетпейсіңдер ме? Активистер сендердің жағдайларыңды айтып Тоқаевқа жеткізіп отырды ғой. Сол үшін қамалып отыр, қолдауға келмейсіңдер ме? Бүкіл халық болып кезе сендер өйстіп мына қамат қойып отырмайсыңдар үш белсендіні. Әйел басымен Досманбетова Ләззат 4 бала шағасы бар, 2 баласы кәмелет жасқа толмаған. Менің енді 2 ай болды босанғаныма. Неге қолдауға келмейсіздер, а? Сіздер ағайындар. Мына біздің белсенділерді ешқандай жаңа қылмыс істемесе де, ешқандай жаңа бір сіңе бүлдірмесе де, мұны алып 3,5 жылдан соттап жатыр. Бұл деген сөз мына біздің қазақ халқына мынау биліктің геноцид жасап отқанын белгісі. Бұл өздеріңіз қарасаңыздар бүкіл Қазақстан жерінде өрт болып жатыр. Неге Өзбекстанда өрт болмайды? Неге Қырғызстанда өрт болмайды? Неге басқа мемлекеттерде өрт болмайды? Өйткені мына сайлау алды, мына халыққа үрей туғызу, мынау көздерін бәрін жұму халықтың барлығын. Жаңа көрі қылып мына өздері жаңа қорқытып бастар ойларын бәрін бөліп мына өртке басқаға сөйтіп өзі сайланып алмақшы, атасының басы сайланады. Барынша мынау халық қарсы тұруымыз керек. Олар ешкімді аямайды. Мұны аяп та жатқан жоқ. Мына бишара мәселен мына отырған медицина бишара. Өйткені бұлар айлыққа ғана күн көріп жүрген адамдар. Ертең айлығын бермей қойса бұлар аштан қалады, үйі болмаса квартирасы, квартирасы қалады. Мәселен солай бәрін ақша мен сынап барлығын бізге халықты халыққа айдап салып отқан оңбағандар бұлар. Бұлар айландырған бір ат төбеліндей оңбағандар мына елді басқарып елдің байлығын жеп отыр. Елдің бүкіл жаңағы жер жаңағы жер асты үсті байлықтарын бәрін сатып жеп о шетел асырып сол жақта күнін көріп ана алдыңғы болған 30 жыл болған оңбаған міне енді сол мына біз қазіргі биліктің бәрін басқарып отқан солар арттан бағалап. Ал енді мына бейшара халықпыз солардың артында жаңағы үндемей етіп күнгеніміз шүкір құдайға шүкір деп жүріп асында тірі болғанда ертең бәрін өлтіреді, ертең бәріңді құл қылады. Азылмайтын бір Дубай деген ел кішкентай тек қана мұнаймен өмір сүретін қандай өмір сүріп жатыр білесіңдер ме? Көріңдер ана жаңа білмесеңдер. Ал бізде бүкіл 99 элементтің барлығы бар.
Sonunda da bir şeranın gün geçip oturmuz. Altı sandık üstünde tüz jağlaş oturmuz. Şaka sürağımız var bak. Мынау жаңа полиция прокурор дейді жаңа жаңа зиялы қауым дейді жаңа қандай зиялы зиянды қауым әнші сатушы дейді ол кісілер неге айтпайды олар айта алмайды олар неге ұстамайды қылмыскерлерді олар арам тамақтар неге арам тамақ халықтың ақшасын жеп отырған арам тамақтар оларды тікелей жұмыстары ғой неге соны істемейді ал неге қарапайым халықты соттап қуалайды өлтіреді Өйткені біз бас көтермеуіміз керек. Бас көтеріп олар өмір сүру керек. Мына билігін ары қарай жүргізе беру керек. Көрдің ба? Біздің мынау халықты соншама аяқ астын таттап тастағандығы. Әйтпесе мынау біздің аттөбелді қазақ арзымайды. 10 миллионға жетпейтін қазақ. Қалғандары басқа ұлт. Ол ұлттар шықпайды бұл жерге. Тек қазақ қала шығады. Мына СИЗО-ға барсаң 99% қазақ отыр. Қазақ. 1% может басқа ұлт шығып отыр. Ал сол 99% қазақ бәрі қылмыскерміз сонда? Жоқ, жала жауып отыр. Жала, жаламын жауып отыр. Енді өз қазағын анау Путиннің әскерін әкеліп, ОДКП-ны әкеліп атқызып отыр ғой. Атқызды ғой. Олар өздері атып отыр. И аздай Путиннің ОДКП-сына әкеліп отыр. Қазір сонда үрей жасап қойды. Енді Путиннің әскерін әкеліп, соны халыққа түсіндіру керек. Өйткені Путиннің жағдайы жоқ оған. Оны Украина бүкіл әлем жұрты қолдап Украина жеңіске жетеді деп ойлаймын. Жетеді, жетуін жетеді. Өйткені Украинаның дүниежүзі қолдап жатыр. Иә. Жалғыз біз емес, дүниежүзі қолдап жатыр. Егер сол орыстардың жағдайы кететін болса, мына отырған оңбаған билік олар да кетеді. Құлдары дейсің ғой солардың. Солардың құлдары ғой. Қытай мен соның құлды ғой. Құлақкесті құлдары. Иә. Путинге қайта-қайта барып жүр ғой қанша Тоқаев. Не істесе де сол жаққа ақылдасып жатыр ғой. Мен сайлауды сол ақылдасып істеп отыр барлығын. Иә. Иә, көкесі ғой жаңағы. Иә. Ал енді мына халық, біздің мына бейшара халқымыз, қазақ халқы. Міне көрдіңіздер, қандай жағдайдамыз. Міне жылап еңіреп жатыр анау ағайын туғандары. Жаңа қаншама балалары аш қалады. Бәрлігін асырап жүрген асыраушы адамдар қазір түрмеге түсіп отыр мәселе. Осылар мен таңғаламын да осылар бастары істемей ме түсінбей ме олар енді істегенді де істемегенді де туысқандарын қамады жамұрат әшітаевты қамағаннан бөлек туысқандарын қамап ұстап отыр қазір мына жерде енді жаңа қазір жаңағы анау ашынып айқайлаған жаңағы жамұрат әшітаевтың інілерін қиқындырып қолдарын қайырып стразадан алып кетті апарып оларды қамап отыр енді қамап отыр шығаруды талап етіп шығарсын сол балдарды Ол енді ақасын қамадың енді інісін қамайсыңдар ма бұлардың жаңа қолынан бәрі келеді бұлардың ана бір ауыз сөзі жаңағы мына сот деген сот сұмақтардың ана жақтан хабарды береді бұлар жаңағы ләппай тақсыр дейді де бір ауыз сөзбен соттай салады бұлар орындаушы өз басында ештеңке жоқ бұлар пустой іші доңғалақ ұрсаңмен таңқылдайды шелек сияқты бұлар ал сөйтіп тұрып бұлар мұны жаңа биліктің айтқанымен қаншама халықтың көз жасына кетіп жатыр ілеке келіңіздерге мынау бір оңбағандар біздің жаңағы белсенділерді соттап жіберді ғой балдарды бір ауыз сөзбеңіз айтыңыз міне қолынан соттаудан басқа не келеді иә басқа ештеңе келмейді сот жүйесін толығымен тарату керек халық сайламаған о баста жалғандық жолымен құрылған үкімет жалғандық жолымен сайланған назарбаев қазақтың 5,5 мың жылдық тарихында бұндай жалғаншылық бұндай арамды жүйені жасаған адамдар болған жоқ маза пен дүние үшін жанын ібіліске сатқан назарбаев бастаған қара сиқыршылар нұрғауым боламын деп астанада пирамида салды бүкіл елде былықтар басталды бүкіл елде апаттар басталды неше түрлі көлеңсіздіктер басталды енді мына шымкентте бәйдібек паркінің жанында қазақстанның несі туы және де шаңырағының астына пирамида қойып қойған бүкіл қазақстан бойынша фараонский стиль басталды бұл деген не бұл қара сиқыршымен елде арамдық жүйеге асады деген сөз өйткені адамдардың ой санасын тұмшалап өйткені өзінің билігін мәңгілікке мәңгі ел деген ол мен мәңгі билеймін деген өзі тексіз әкесі шошқа баққан адам өзінің барып алып бітудің өзі зор кептірген арамдық жолмен елдің байлығын аяусыз тонаған 30 жыл бойы айналасында өз сияқты ұрықарылар жинаған әлі тонап жатыр ғой тіптен мұғалімдердің өзін арамдыққа бейімдеп сайлау комиссияларына кіргізіп жалған сайлау өткізіп
Жалғаншы мұғалімдер кімдер тәрбиелейді? Мына сендердің балаларыңның, біздің ұрпақтарымыздың арамдыққа, жалғаншылыққа тәрбиелейді. Міне осында жүйе құрған. Назарбаевтың өзі заңсыз 1194 рет конституциямызды өзгерткен. Тіпті келіп қаптыңда жамауының көп. Америка Құрама Штаттары 200-300 жыл болды. Бар болғаны бір 50-50 ғана өзгерсеңіз керек. Мысалы Жапония дер, өркениетті елдер. Мұндай жағдайға жеткізген жоқ халқын. Жердің асты үсті тола байлық. Бірақ халық кедей. Мұнай көп. Мұнай өнімдер қымбат. Бидай көп. Нан қымбат. Бәрі қымбат. Қымбат шығар жатыр. Халықтың 80% келешек жағдайда. Мінекей. Пай санын алып қарасаң да бардақ келді. Сондықтан да Тоқаев бір нәрсені өзгертеді. Жаңа Қазақстанды өзгертеді дегенге ешқандай сенуге болмайды. Болмайды. Себебі Тоқаев Назарбаевтың тәрбиесіндегі адам. Екі паритеттің біреу оң аяғы, біреу сол аяғында. Соттары әділетсіз. Полициясы білесіздер кешегі. Қаңтар оқиғасында өздерінің адами құқығын талап етуге шыққан жастарды қамап, үтікпен басып, жалған, жала жауып, мысалы Қайрат Сұлтанбеков пен мына біздің Жамұрат Ашытаевты жұмыстарында болса да жала жауып қамап отыр. Не деген масқара ол? Сол сияқты Қазақстан бойынша елім деген ерлер мен арулардың бәрі де қамауда отыр біраз. Сондықтан да ол жүйе туалығымен таратылу керек. Мыналар бейбіт жолмен естерің барда елдеріңді тап деп тағы да айтамыз. Ендігі жерде қазақ жерінде әділетсіздік болмайды. Қазақ халқы құл болу үшін жаралған жоқ. Қазақ халқы құл болған жоқ, құрып кеткені жақсы. Полиция қызметкерлері, құқық органдары, сендер халықпен бірге болуларың керек. 162 арамдар бар, сендердің ұрпақтарыңа дейін тонаған. Сол жүйені қорғауға болмайды бұл. Біз мемлекетшілміз. Біз азаттық үшін күрестік 86 жылдан бастап. Совет үкіметі құлатуға қатыстық. 34-35 жыл уақыт қазір келе жатқаныма. Бірде бір әділет сайлау өткен жоқ. Тонау, тонау, елді тонау. Кешегі азық түлік кішкентай бір. Азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отыр. Қанттардың бағасы қандай кетті кеше? Жұрттың қысқа дайындығының. Міне, экономика саласы толығымен барды. Шекарамызды ашық шашық аңғал саңғал. Керек десең мына кеше Қостанайдағы орттың өздерін халықтың көңілін басқа жаққа аудару үшін қоңырау жасаған төтенше жағдайлар министрлігінің ішіндегі арнайы өртеген. Алматыда да, Семейде де, Өскеменде де, барлық жерде де базарлар өртенуде. Неге? Өйткені тапшылық жасау керек. Полиция қызметкерлері, сендер де жетісіп жүрген жоқсыңдар, білеміз. Полиция қызметкерінің әрқайсысы 1 миллион долларға страховка жасау керек. Кешегі Совет үкіметі кезінде менің милициям мені қорғаным деген жоқ қазір. Бала шаға, қатын бала қыз қырғанның мысалы қолдарынан ұстап, борбайынан ұстап апарып аттасып қатыгасыңдар. Кім сендерге права берді? Қазақтың адат заңында қыздарымызды әйелдерді анасындай сыйлаған халықпыз. Қолдарына ұстамақ керек, бормайына ұстамақ керек. Сол үшін мысалы жазалаған ондай адамдар. Өлім жазасына кетті. Баратын жерге звондайсыз ба? Біз жетіп қасиетімізге оралмай, мына арам жүйені толығымен доғарысқа жібермей, адал сайлау өткізбей, Қазақстанның алға басуы мүмкін емес. Дұрыс. Сондықтан да мынау сайлау жүйесі толығымен өзгеру керек. Тоқаев, сен Назарбаевтың арам жүйесімен алға бара алмайсың. Дұрыс. Халық 9 рет кешірді Назарбаевты. Ал бірақ 19 рет ол қателік жасады. Сондықтан ендігі жерде сен Назарбаевтың жолымен жүрем деген Тоқаев, сен жүре алмайсың бұл жолымен. Ертерек, мына
кезектен сайлау өткізу деген бұл арамдықтың бір түрі. Ең сау елдер ең кемі жағдайда, егер елде президент қаза болғанның өзінде де арнайы дайындық уақыт керек бір жылдай. Өткені біздің конституцияда президент өле қалса, оның орын сенаттың төрағасы басқарады. Егер ол мүрдем кетсе, оның орын мәжілістің төрағасы. Ол аяқ астынан ковидтен өліп қалса, премьер-министр басқарады. Заң оза тетіктері бар. Конституцияны бұзып отырсын Тоқаев. Сен ешқандай құқың жоқ. Сен қазақтың адат заңынан, қазақтың жеті қасиетінен үлкен емессің. Кімсің сен? Кім саған мұндай праваны берген? Әркім өзі ой, президент болып алып ойына келгенін істей берсе, бұл қандай ел? Ол өтірік президент. Сондықтан да